Биыл Алматы облысындағы Ақсуқан зауыты қайта іске қосылады. Тоқырауға ұшырағанына 15 жыл болған бұл кәсіпорын инвестицияның жоқтығынан жабық тұрған еді. Зауыт біраз уақыт жабық тұрғанымен сол күйі сақталған. Дегенмен оның толық қуатында жұмыс істеп кету үшін кемінде 8 миллиард теңге қажет. Осы мәселе бойынша облыс әкімдігі мен отандық инвестор арасында келісім жасалып, арнайы меморандумға қол қойылды. Сөйтіп көптен күткен инвестор табылды. Енді жоспарға сәйкес Жетісу жеріндегі қант қызылшасының алқаптары 9000 гектарға жеткізуге толық мүмкіндік бар. Қазір алдағы егіс науқанына дайындық жұмыстары жүріп жатыр. Ақсу, Алакөл және Сарқан аудандарының шаруа қожалықтары биыл өсірген өнімдерін өткізу мәселесінде еш қиындық көрмеуі тиіс. Енді олар жиған терген өнімдерін тікелей Ақсу зауытына өткізеді. Ал Көксу, Ескелді мен Қаратал аудандарының қызылшасын Көксу қант зауыты қабылдайтын болады. В этом году задача. Биылғы міндетіміз зауытты қалпына келтіру, кәсіпорынның қайтадан жұмыс істеп қант өндіре бастау үшін бар күш-жігерімізді саламыз. Болашақта жаңғырту жұмыстарын жүргіземіз. Зауыт автоматтандырылып, толық қуатына көшкен соң мұнда күніне 6000 тонна қызылша өңделеді. Ақсу қант зауыты ашылған үлкен маңызы бар шара. Бұл енді ауданда жалғыз шаруалардың қант қызылшасын қабылдап өндіруден басқа жұмыс орындар ашылады жаңадан. Қанша адам жұмыс орнына кіреді?